Сәлем, есімім оқушылар. Әдебиет оқу сабағымызды бастаймыз. 7-ші сынып, 10-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы өнерлі бала сүйкімді. Өзі құралы бөлімі сабақтың мақсаты шығармашылық жұмысты орындайсың. Өлеңдер өлке бөлімді үйренесің. Бірінші тапсырма өнер түрлерін ата. Бірінші суретте суда жүзіп келе жатыр бала. Суда жүзу өнері. Екіншісі қазбалы пианино ойнап отыр. Пианино ойнау. Екінші тапсырма түсінің болға суға түсуда суға жүзіп үйренем. Ауылдың бар баласы жүзеді әне қарашы деп ағайым етті апарды ауыл көліне ербең дедіп болады. Бұрын болуын соңында жүзбек болып туап ем батып кеттім суға мен. Таяқ жерді жүредім аяқты тіредім. Неткен қорқақ көңілім дірдір етті жүрегім. Оймадым бірақ та, жаттықты мен бірақ та, үйренген жан-жалықпай, жүзе деген балықтай. Серікбай Оспан жазған екен. Алар осы өлеңдегі түсіндірме сөздікке назар алар, есімізге сақтайық. Таяз көлі немесе өзенің тереңінен шеткі жағалауы орнау қиындықты жеңе білу. Ойлан, үшінші тапсырма жүзіп үйренген баланың орны рұқсан естіреді. Таяз жерде қорықпаймын, мен әлде қорқамын. Жүзіп үйренген баланың орны рұқсан, таяз жерде қорықпайтын еді. Төртінші тапсырма өлеңнің соңғы шумағын көшіріп жазып қас сөздердің басынсыз. Мойым адым бірақ та, жаттықты мен бірақ та, үйренген жаңағыдай, жүзеді екен балықтай. Бұл жерде қас сөздер бірақ та, бірақ та жаңағыдай, балықтай. Соңғы сөздер та-та, пай-пай деп бітіп тұр. Диалог ережені сақтаймыз. Екі немесе бірнеше адамның бір-біріне сөйлескен сөздері әр кейіпкердің сөзі жаңа жолмен жазылып, алмасып шақпау жазылады. Есімізде сақтайық. Бесінші тапсырма рөлге бөліп оқы, ақынның ойын жалғастырып қой, диалог қой. Шортан. Судан аға қолған. Тықтап қояр шортан. Шорта жыртқыш балық, емес сонша алып. Айналайын қолдан, мұрталмайды шортан, сегіз бар. Аға мені шортан жұтып қояды. Інім шортан жыртқыш балық емес. Ол қандай балық? Шортанда адамдар ауған ішейді, түрлі тағамда жасайды. Соңынан қорқпа. Жарайдаға түсіндім енді қорқпайтын болам. Жарайсың әлі. Қорқытыла, алтыншы тапсырманы орындаймыз. Жүзе білген денсаулыққа қандай пайдасы бар, айтамыз. Жүзі спорттың бір түрлі жатқанда денсаулыққа өте пайдалы жүзудің жолдарын ашады. Бұл сұғеттен қатайтады, бойдың сөйлеп көмектеседі. Егер тапсырма өзің немесе отбасында үлкендердің өмірі туралы әңгімеге дайындалып келеміз. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.